Өзге де ақпарат. Назарбаев университетіне 10 жыл осы датаға орай білім ордасының ұжымы мен тәлімгерлерін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев құттықтады. 2010 жылы есігін ашқан университетті осы уақытқа дейін 5000 түлек тәмамдап еліміздің түкпір-түкпіріне табысты еңбек етіп жүрді. Елбасы олардың жұмысына сәттілік тілеп, алдыңғы қатарлы оқу ордасының қабырғасынан әлі талай мықты ғалымдардың шығатынына сенім білдірді. Бүгінде университет түлектері еліміздің жаңа интеллектуалды элитасын қалыптастырып жатыр. Менің де арманым сол еді. Мен қуаныштымын Қазақстанда осындай университет бар. Елімізді жарқын болашаққа бастап, Қазақстанның дамуы мен өркендеуін қамтамасыз ететін боласыздар. Баршаңызды Назарбаев университетінің 10 жылдық мерейтойымен шын жүрегімнен құттықтаймын. Сондай елбасы білімді жастарды қолдау үшін барлық жағдай жасалып жатқанын жеткізді. Өйткені елдің болашағы дарынды қыз жігіттердің қолында деді Назарбаев. Сол үшін елімізде жас ғалымдарды қаржылай қолдайтын венчурлық қорлар көбеймек. Әрі стартапшыларға идеясын іске асыру үшін арнайы зертханалар саны артады.